сәлем. Ақтөбе жоғарғы техникалық колледжі оқытушы сүйіндікованың жаңылтай қызы. Биология пәнінің екінші тақырыбы конвенциялардың жіктелуі моносахарид дисахарид және полисахаридтер. Сабақтың мақсаты конвенциялардың құрамы және қызметтері бойынша жіктеу, моносахаридтердің түрлері, маңызы, бағалау критерийлері, конвенциялардың құрылымы, құрамы қызметтері бойынша жіктей алады, моносахаридтердің түрлерін маңызын сипаттай алады. Жасушаның химиялық құрамы минералды заттардан және органикалық заттардан тұрады. Минералды заттарға су мен минерал тұздары жататын болса, органикалық заттарға нәруыздар, көмірсулар, майлар, өтілік қышқылдары және органик синтезі жатады. Міне көмірсулар осы органикалық заттарға жатады. Көмірсулардың негізгі құрамы. Көмірсу молекулаларының құрамына көміртек, оттек және сутек атомдары кіреді. Көмірсулардың жалпы формуласы CnH2O+. Көптеген көмірсулардың молекуласының құрамындағы сутек атомдары көміртек атомдарынан екі есе көп болғандықтан оларды көмірсулар деп атаған. Құрамы үш көміртек атомынан кем заттар көмірсулар деп есептелмейді. Көмірсу деген термин дайындалуға 1844 жылы орыс ғалымы Шнит енгізген. Көмірсулар табиғатта кең таралған. Кейбір өсімдіктер жемістеріндегі құрғақ зат массасының 80-90%, ал жануарларда 1-2% көмірсулар үлесіне тиеді. Бұдан көмірсулар өсімдік ағзасында көбірек кездесетінін көреміз. Көмірсулардың құрылымы бойынша жіктелуі. Көмірсулар моносахаридтер, дисахаридтер және полисахаридтер болып жіктеледі. Моносахаридтердің құрамында үш көміртектен көп моносахаридтердің атомдары болады. Дисахаридтердің құрамында екі моносахарид немесе олигосахаридтер болады. Полисахаридтердің құрамында оннан көп моносахаридтер кездеседі. Моносахаридтерге сипаттама беретін болсақ, моносахаридтердің қасиеті суда жақсы ериді, спиртте нашар, эфирде ерімейтін, реакция ортасы бейтарап болып келетін, тәтті дәмі бар, түссіз, қатты кристалл заттар. Мына төменгі кестеден көріп тұрғандарыңыз моносахаридтердің негізгі өкілдері триоза, тетроза және пентоза. Триоза сүт қышқылы пирожизмді қышқылының өкілдерінен тұрады, тірі ағзада жүріп жатқан ақшу мен тотығу процестеріне қатысады. Тетроза эритрозадан тұрады, фотосинтез процесінде аралық зат ретінде қатысады және көмірсу молекуласының сақталған формасының бөлінуі де маңызы зор. Келесі рибоза, пентозаның өкілі және дезоксирибоза және ұлттық рибулоза. Рибоза АТФ, РНК, Б дәрінің құрамына кіреді, ДНК-ның құрылысына кіреді, тірі ағзада бос күйінде кездеспейді, фотосинтездің қараңғы фазасында көмірсу заты ретінде бөлініп шығады. Төменнен сіздер бекіту тапсырмаларын көріп тұрсыздар. Бұл тапсырмада көмірсуларға органикалық заттардың құрамына кіреді. Яғни осы жерде қалып қойған сөздердің орнын толтырамыз және бірінші сызбаны қолдана отырып төменге берілген кестені толтырамыз. Яғни көмірсуды атауын жазамыз және көмірсудың тобын жазамыз. Қалыпқа жататындығы яғни құрамындағы сутек, көміртек, оттек атомдарын сақтай отырып біздер бұл көмірсудың атауын тауып қалуымыз керек. Екінші тапсырма қалдырып кеткен бос орындарға тиісті сөздерді тауып жазамыз. Екінші тапсырмада да солай, ал үшінші тапсырмада сәйкестендіруді сызамыз. Бірінші осы көмірсулардың жіктелуі тақырыбы бойынша екінші параграфта оқып түсіну талдау айдарының тапсырмаларын орындаймыз. Бүгінгі сабағымыз екі тақырыптан тұрады. Екінші тақырыбымыз бұл көмірсулардың қызметі және құрылысы болады.
қаламыздың негізгі мақсаты мусулардың құрылымын құрамын және қызметтері бойынша зерттеу мусахалиттердің түрлерін маңызды бағалау критерийлері көмірсуларды құрылымын құрамын мен қызметтері бойынша зерттей алады мусахалиттердің түрлерінің маңызын сипаттай алады барлық тіршілік иелері сияқты адам организмі үшін де энергия қажет онсыз ешқандай процестің жүруі мүмкін емес әрбір биохимиялық реакция кез келген ферментативтік процесс немесе метаболизм кезеңі энергияны қажет етеді сондықтан организмге күш қуат беретін заттардың маңызы зор және қажет оларға көмірсулар нәуіздар майлар және акрет жатады көмірсулардың биологиялық маңызы яғни көмірсулар энергетикалық қызмет атқарады адамда жануарда көмірсуларды синтездей алмайды оны тек өсімдік типті тағамдардан алады глюкозаның тартылуы мына деңгей бойынша жүреді біздер дүние глюкоза мен оттегі тоқыққан кезде көмірсу газымен су және 686 килокалория энергияның бөлінгендігін көре аламыз бір грамм көмірсу тоқыққанда 17.6 килоджоуль энергия босап шығады келесі қызметі көмірсулардың құрылыстық қызмет целлюлоза өсімдік хитин саңырауқұлақ муригин бактерия жасушаларының қабырғасын түзеді хитин буынаяқтылардың сыртқы қаңқасын құрайды қор қызметі кейбір полисахаридтер тіршілік иелерінің энергия көзі ретінде қорға жиналады мысалы крахмал гликоген өсімдік типті организмдер үшін қоршаған қызметін атқарады қорғаныш қызметін атқарады ағаштың зақымданған орнында пайда болатын шайыр мен шырыш моносахаридтер және олардың туындылары мұндай тұтқыр сұйықтық бөгде патогенді организмдердің яғни бактериялардың ағаштың ішіндегі оған зиян келтіруіне жол бермейді яғни целлюлоза крахмал гликоген деп отырғанымыз полисахаридтердің өкілі көмірсулар тек таза күйінде ғана емес басқа молекулалармен байланысқан түрде де кездеседі мысалы глюкоза моноглюканды немесе мукополисахаридтерді гликопротеиндер мен гликолипидтерді жатқызуға болады бұл жоғары молекулалы заттар ағзаның әртүрлі тіршілік процестеріне қатысады мысалы гликопротеиндер мен гликополисахаридтер иммунологиялық реакциялардың қалыптасуында маңызды рөл атқарады өйткені олар лимфалық жүйке жасушаларының құрамына кіреді көмірсулардың биологиялық маңызы энергетикалық қызмет атқару құрылыстық қызмет атқару қор жинау қорғаныш қызмет атқарады рецепторлық қызмет атқарады осмостық қысымды реттейді және метаболизмдік зат алмасу қасиетін атқарады келесі осы тақырып бойынша бекіту тапсырмасы бірінші тапсырма көмірсулардың құрылымы қасиеті және қызметі бойынша атауларына сәйкес кестені толтырамыз үй тапсырмасы кестені толтыру көмірсулардың түрлері берілген оған заттың аты және қасиеті яғни қандай заттар алынады және олар қандай қасиетке ие оқулық бойынша үшінші параграфты оқимыз көп рахмет сау болыңыздар